салмақты ой, салиқалы пікір, батыл тұжырым. Көкейкесті мәселелердің күнгейі мен көлеңкесі. Әуе толқынында Дидар ғайып хабары. Армысыздар құрметті тыңдарман, Дидар ғайып хабарының бұл жолғы тақырыбы мемлекеттік тіл және мектеп деп аталады. Қонағымыз елге белгілі ұстаз, тіл жанашыры Аятжан Ахметжанұлы. Қонақпен онлайн дидарласып сұхбат құратын мен Мұхит Тоқтасын. Аятжан аға, ассалому алейкум, қал жағдайыңыз қалай? Уағалейкум ассалам, шүкір алла деп, жақсы. Бәрекелді. Білім саласындағы үлкен бір өзгеріс, ол бәрімізді қуантты жақында ғана. Енді қазақ тілінде оқитын мектептерде бірінші сынып оқушысы бір ғана тілді, яғни қазақ тілін меңгереді, орыс тілі екінші сыныптан, ағылшын тілі үшінші сыныптан бастап оқытылады деді. Бұл бастамаға жалпы көзқарасыңыз, жалпы бұл аздық ете ме осы өзгерістің өзі қазақ тілінің мәртебесін, мерейін үстемітуге? Жалпы ең бірінші дүние бұл 2016 жылы, 2015 соңында 2016 жылдың басында басталған үш тілділік жобасына сол кезден бастап қаншама қарсы болдық, мақала жаздық, сараптама жасадық, ұсыныс жасадық, бірақ өкінішке орай тыңдамай келді. Осы соңғы министр келгелі біршама өзгертуге әрекет жасап, енді ғана өзгеріс енуге шешім қабылданып отыр, биыл күзден бастап бұйырса өзгеріс енеді. Жалпы бұл өзгеріс аз екен әрине, өйткені бастаушыда негізінен ана тілінде білім алса деген арман бізде бар, бірақ бір нәрсені ұмытқамайық, біз конституция бойынша құқықтық демократиялық зайырлы мемлекетпіз. Яғни осы жерде құқықтық деген сөзге тоқталмасқа амал жоқ. Өйткені бізде өкінішке орай орыс тілінде мемлекеттік конституция бойынша мәртебе бар. Яғни қазақ тілімен тең дәрежеде қолданылады дейтін норма бар. 7-ші бап 2-ші тармағында. Сондықтан біз орыс тілін қай сыныпқа шегерсек, орыс мектебіндегі қазақ тілі сол сыныпқа шегеріледі өкінішке орай. Сондықтан біз бұл жерде қазіргі министрліктің шешімі арбанда сындырмау, өгізді өлтірмеу шешімі деп ойлаймын өз басым. Өйткені қазақ мектептері екінші сыныптан бастап орыс тілін оқыса, орыс мектептері екінші сыныптан бастап қазақ тілін оқиды. Сондықтан бұл мәселе қазірге қанағат. Егер біз конституциядағы 7-ші баптың 2-ші тармағын өзгерте алған күнде, ол кезде мәселені басқаша реттеуге болады. Ал шетелде тәжірибеде бұл мәселе жалпы қалай шешілген? Мысал көбінде Жапонияны мысалға келтіреді ел жұрт. 3-ші, 5-ші, 6-шы сыныпқа дейін тек қана өздерінің ғана тілдерін оқытады. Оның кейін барып ағылшын жаңа шетелдің тілдерін үйретеді дейді. Бұл біздің елде жүзеге асу мүмкін емес пе бұл? Жалпы тіл үйрету мектептің құзыретіндегі шаруа емес негізі әлемде. Тіл әркімнің өзінің бір мысалы үйреніп алатын қосымша тірлігі. Яғни біз өнерге, спортқа қалай қарасақ, тілге де солай қараймыз. Өкінішке орай біздің мемлекетте мемлекеттік стандарттағы жүктеменің негізгі бөлігі тілге қарай бұрылған. Ол жерде тілге белгілі бір деңгейде басымдылық кетеді. Ал енді біздегі норманы реттеу үшін әлемдік сіз айтып отырған Жапония бар, басқа мемлекеттікке бар реттеу үшін ол кезде біз орыс тілін мүлдем алып тастап, қазақ тілі және ағылшын тілі деп белгілі бір сыныптан кейін ағылшын тілі деп қана қалдырсақ мүмкін, онда реттеуге болады. Өкінішке орай біз қазір не орыс тілін алып тастай алмаймыз, не ағылшын тілін алып тастай алмаймыз. Орыс тілін заңдық статус үшін және алпауыт көршіміз үшін алып тастай алмаймыз, ал ағылшын тілі әлемдік ақпарат үшін, негізгі білімнің қазіргі ақпараттың көзі үшін ағылшын тілін білу керек норма үшін алып тастай алмаймыз. Сондықтан бізге қазір кейбір нәрсе шыны керек, жай ғана арман, шындыққа тура қарасақ. Жақсы, бұл енді мемлекет шешетін үлкен шаруа ғой. Ал енді қазақ тілінің қадірін арттыруда бұл тілдің сондай шырайлы, шырайлы ұлы тіл екенін ұрпақ санасына сіңіруде ұстаздардың атқаратын рөлі қандай? Ұстаздардың атқаратын рөлі жалпы ең бірінші сол тілді өзің қолдану, өзің аясын кеңіту, сол тілдегі
жаухарларды түсіну, сол тілдегі білімді түсіну, сол тілдегі ғылымды түсіну, ол кезгірген ұстаздың міндеті деп ойлаймын. Сол тістің, сол тілдің аясын кеңіту. Мысалы, бір ғана дүние, қазақ тілін ұстаздар білімнің, ғылымның тіліне айналдыруға күш салу керек. Яғни, кезгірген ұстаз бір оқу әдістемелік құрал дайындаса да, кітап дайындаса да, қазақ тілінде дайындаса, сол тілдің дамуына қосқан үлесім деп сезіну керек. Сонда ғана болашақта ол тіл шынайы ғылым тіліне, шынайы білім тіліне, мемлекеттік тілге айналады. Алаштықтардың өзі айтқан ғой, егер қазақ тілі ғылымның тіліне айналмаса, ол ешқашан шынайы мемлекеттік тіл бола алмайды. Сондықтан ең бірінші дүниеде әр ұстаз қазақ тілін, яғни мемлекеттік тілді тілге айналдыру үшін қолданыс аясын кеңейту керек. Түсінікті. Тағы бір шындық бар аға. Қазақ тілді мектептердің өзінде, өзіңіз де жақсы білесіз, қазақша оқитын мектептердегі оқушылар жаңа үзіліс кезінде орыс тілінде сөйлеседі бір-бірімен. Ол қазақ тіліндегі мектепке барып жүр. Бұл кімнің қателігі, кімнің кінәсі деп айтсақ болады? Қазақстан Республикасының парламенті қай тілде сөйлейді? Үкімет парламент қазақша сөйлеген кезде қоғам соған ілетіп қазақша сөйлейді. Оған дейін ол ертегі. Өйткені қазақ тілінің болашағының бар екендігіне мемлекет билік сендіру керек. Қазақ тілін білмейтін адамның мемлекеттік билікке бара алмайтынын сендіру керек. Әйтпесе отырып алып қазақ тіліндегі мектепті кінәлау оңай. Жақсы. Жетісу арнасындағы қателік бағдарламасында берген сұхбатыңызда мемлекеттік тілді мемлекет түгіл мектепте орната алмадық деп айттыңыз. Бұл қателіктің кесірі зардабы қандай? Енді оны түзетуге бола ма? Ол мүмкін бе? Бұл қателіктің зардабы енді 30 жылдан кейін де парламенттегілер орысша сөйлеп отырар ма екен деп ойлаймын. Бізге бір қазақ тілін орнату үшін тағы бір 30 жыл жетпей ме екен деп қорқам. Біз баяғы әуезіпті түсінетін, есенберлинді түсінетін ұрпақ тәрбиелей алмай қаламыз ба деген қорқынышым бар. Қазақ тілі мүлдем орыс шекпенін жамылған түрі ғана қазақшаға айналып кетті ма деп қорқам. Өйткені қалқаларға толы тілге айналып бара жатыр. Бұл да мектепте қазақ тілін орната алмағандығымыздың кесірі. Бұның зардабын айтып тауысу мүмкін емес шығар. Бірақ сіз осы қателікті, осы кемшілікті түзетуге қарекетіңіз жеткенше жаңағы жұмыс істеп жатсыз, иә? Тағы бір үлкен ұстанымыңыз бар, ұлттық бағыттағы мектептер ашу. Бұл жұмыс қалай жүргізіліп жатыр аға? Енді бірінші сұрағына жауап беріп кетейін. Қазақ тілінің кеңістігін дамыту, қазақ тілді мектептердің кеңістігін дамыту бағытында біз енді республикалық қазбілім орталығын құрдық бірінші. Қазбілім орталығында қазір Қазақстанның 11 облысында 15 бөлімшесін ашып, 100-ден астам оқу әдістемелік құралын шығардық, тек қана қазақ тілінде. 100-ден астам олимпиадаға қатысты, ұлттық бірыңғай тестке қатысты, күнделікті сабаққа қатысты оқу әдістемелік құралдарын. Тек қана қазақ тілінде. Өйткені біз қазақ тіліндегі әдістемелік құралдардың санын көбейтуіміз керек. Балаларға қазақ тіліндегі білімнің сапасын көтеру керек. Оларды қазақ тіліндегі мектепке бер деп айту үшін қазақ тіліндегі білім сапасын көтеруге жұмыс істеу бағытында. Және сол бағытта енді жұмыс істеп жүрміз. Қазіргі дейін енді 11 облыста жұмыс істеп жүрсек те, бізге сенген ата-аналардың нәтижесін жоғары деңгейде мақтанышпен айта аламын. Бір. Енді ұлттық мектеп жағдайында не? Ұлттық мектеп мәселесінде әлемде ағылшын ұлттық мектебінің бренді бар. Англияға барып зерттеу жасағандар біледі. Премьер-министр шығарумен жарысады кәдімгі, бізде мынанша премьер-министр шықты деген сияқты. Ағылшын премьер-министрінің сол мектептің түлегі екендігімен мақтанатын. Және ол ағылшынның мүддесін қорғаған үшін мақтанатын британиялықтарды көресің. Сонымен бірге қазір әлемде үлкен бренд мектеп, мысалы Финляндияның мектебі, Эстонияның мектебі негізінен ұлттық ерекшелікке негізделген мектептер. Ұлттық брендтік мектептер. Жапонияның мектебі өзіміз бағана мысал келтіріп отырдық. Жапон мектебі деген ол енді әлемдегі ең алпауыт мектептердің бірі. Ал енді біз енді тәуелсіздік алғаннан бері қарай шыны керек біресе Кембридж бағдарламасы дедік, біресе басқа дедік, біресе бірдеме деп жүріп қазақ ұлттық мектебінің брендін қалыптастыра алмадық. Осы бос кеңістікті толтыра аламыз ба деп өзіміз
жанды-жан куруп жүрмүз чыны керек. Бирок канчалык орундай аламыз, аны кадирше бир Кудайга тапшырдык. Бирок аракетке берекет, биз кадир аракет жасап отурмуз өзүбүз. 90-чы гимназиядан Нурсултан каласында Кайым Мухаммедханов атындагы 90-чы гимназиянын алгачкы бир үлгүлөрүн жасап баштадык, бираз тирлик иштедик. Энди ошо жумушту жалгасты облустарда жандандыруу багытында жумуштар жасалып жатыр. Эң баштабырманым Петрополдон немесе Павлодардан улуттук мектептин интернатын ашкым келет. 1500 бала окуйт улуттук мектеп интернатын ашып. Кадимге интернаттык деңгээлде улуттук тарбия менен шынайы сапалы билим беретин бир ошак калыпташтыргым келет. Бир бренд жасап алгандан кийин ошо брендти өзгөлөргө колдон жаса деп бере берүүгө болот. Ягъни эң баштысы биринчи концепциясын жасап, мазмунун калыпташтыруу. Энди биз олигарх эмеспиз. Мен миллиардер эмеспин. Анын көп сандысы экономика менен чечилетин чарба. Сондуктан биз жыртык көрпөнү жамап күн көрүп жүрмүз. Жетсу радиосу Талдорандан тарайды ғой, сондықтан да бұл орталық Талдоранда қашан ашылады? Ондай жоспар бар ма деген сұрақ? Өткен жылы біраз ниет болған ашу мақсатында. Сол кездегі әкім Амандық Батталып мырзамен сөйлесу, кейін Амандық мырза кетіп қалып жұмыстан, сөйлесеміз деген біраз адамдар сөйлеспеді, сол кезде қалып кетті осы шаруа. Енді мен айтып отырмын ғой, біз мүмкіндіктерге қарай ғана жұмыс жасаймын мен. Егер бір Талдықорғаннан сондай ашуға бір мүмкіндік тудыратын жағдай болса, мен баруға дайынмын. Ал енді былайша дәл қазір өзіме баратынға мүмкіндігім жоқ. Яғни бөлімше ашатынға мүмкіндігім жоқ. Экономикалық мүмкіндігім жетпейді. Жақсы аға, түсінікті. Бұйырса ашылып та қалар, сол күнді күтеміз. Баласын орыс сыныбына беретіндерге жаным ашиды деген тақырыпта екі тілде мақала жаздыңыз. Қоғамда қызу талқыланды. Тіпті мына ресми тілде оқып жазатын қауым сізді сотқа береміз деп те шулады. Бұл ойыңыздан, бұл ұстанымыңыздан әлде айни қоймаған шығарсыз? Айнығаным жоқ. Тіпті бекей түстім. Қазіргі геосаяси жағдай тіптен біздің орыс тілді қауымға жан ашитын жағдайды қалыптастырды. Тіпті мен бұрын менің ғана жаным ашитын орыс тілінде оқитын білім алатындарға, қазір әлемнің жаны ашиды. Сондай агрессивтің тілінде әлем жек көретін тілде баласын оқытуға бүгін әлем жан ашиды. Сондықтан менің қатарым көбейді. 5 жылда өзгергенім сол. Жалпы мен бірінші мемлекеттік мектептің директорымын. Сондықтан да кейбір жағдайда маған мемлекеттік қызметкер ретінде қарайтын жағдайлар көп. Соған байланысты иә, жоғары жақтан звоноктар болды. Ресми құзыреттік мекемелер жағынан ұзбаноктар болды, шақырып ап сөйлесу деген жағдайлар болды. Бірақ мен жалпы өзімді барынша тәуелсіз ұстағым келеді қашанда. Егер қатты қысым болса, менің шешімімнің қалай болатынын жұрттың бәрі біледі. Мен өйткені осы директорлыққа келген кезде айтқан, біз креслоға барып өзгермеуіміз керек, біз креслоны өзгертуіміз керек деп. Сондықтан менің ұлт бағытындағы, ұлттық қызмет бағытындағы көзқарасын ешкім өзгерте алмайды. Егер оған өзгертуге біреу қандай да біреу әрекет жасаса, онда маған ештеме керек емес. Кресло да керек емес, басқа да керек емес. Бір ғана ұстаным ұлттық керек, ал оған әрекетші айтсам, тірі болсам қызмет қылмай қоймаймын. Ал мектептерде орыс әдебиетін оқытуды доғару керек деп те бастама көтердіңіз. Бұл жайлы не айтасыз? Мектептегі орыс әдебиетін әлем әдебиетін алмастыру керек деп мәселе көтеріп жүргеніме 6 жылдан асқан. Биыл өткен жылда мақала жаздым. Биыл шешімін тапты. Қазір мектептегі орыс әдебиеті әлем әдебиетін ауыстырылып жатыр. Сонымен бірге оны қазақ тілінде оқытылатын болып шешім қабылданып жатыр. 24-ші жылдан бастап. Бұның пайдасы көп. Өйткені біз әлемнен орыстың әдебиетін талдап оқимыз. Несімен жақын бізге орыс? Сонда бізге қырғыз әдебиетінен орыс әдебиеті жақын ба? Өзбек әдебиетінен орыс әдебиеті жақын ба? Түрік әдебиетінен орыс әдебиеті жақын ба? Неге біздің балалар ағылшын әдебиетін оқымайды? Неге жапон әдебиетін оқымайды? Неге еуропа әдебиетін оқымайды?
Неге неміс әдебиетін оқымайды? Неге тек қана орыс әдебиетін біздің балалар оқу керек? Бұл отарлық кездегі жүйеден қалған сарқыншақ. Бұндай сарқыншақтармен тәуелсіздік алғаннан кейін қоштасу табиғи құбылыс. Түсінікті. Тағы мынандай бір мәселе, көп жағдайда мысалы әдебиетке болсын, тарихта болсын, көптеген фильмдерде болсын, алдымен орыстар аударады, сосын орыстар қалай аударады, қазақтар тура соны өздеріне қолданады. Ал шын мәнінде мысалы басқасын мысалы келтірмей-ақ қойған, Қытайдағы мысалы терминдер, атауларды әр қазақтың тілі келеді, ыңға болсын, әге болсын. А бірақ оны орыстар алдымен өздеріне аударып барып, соның кейін біз солай қолданамыз. Мысалға, Сун Жуңшан деген атақты Қытайдың, оны әр қазақтың тілі келеді, оны Сун Ятсин деп аударылған орыстар арқылы. Сосын осылай қалыптасып кеткен. Сол сияқты көптеген мысалдар бар. Соның ықпалынан арылуға да жаңа айтқан мәселе ешқандай қатысы жоқ па, әлде тікелей қатысы болуы мүмкін ба? Тікелей қатысы бар. Бұл жерде мәселе мынауда. Бізде тәуелсіздіктен кейін көп мәселеге басқаша қарай бастауымыз керек еді. Бір ғана бұндай нәрселерді мәнді нәрседен біліп алуымызға болады. Қазақтың төл тоғыз дыбысы деп айтады. Төл тоғыз дыбысы деген қайдан шықты десең, орыстарда жоқ дыбыс қазақтың төл дыбысы да. Сонда а дыбысы қазақтың төл дыбысы емес. Как будто біз біреуден сұрап алған сияқтымыз. Бейне біреуден сұрап алған сияқтымыз да, а дыбысы қазақтың төл дыбысы емес, ә дыбысы қазақтың төл дыбысы. Ә дыбысы неге төл дыбыс болып тұр десең, ол орыстарда жоқ. Яғни тілдің анау қайнарында жатқан осындай дүниелердің өзі дұрыс емес та. Сондықтан біз тілге деген, мәдениетке дегенде тіке мүмкіндігінше қарауымыз керек. Ол енді біртіндеп шешіледі деп ойлаймын. Егер есіңізде болса, Гарри Поттер емес, Харри Поттер емес, Гарри Поттер деп те біздің қоғам ауырды ғой, тура солай да. Ағылшынша тіке келген кезде Харри Поттер. Ал оны орыстармен Гарри Поттер болып келген кезде сондай дүниелер бар. Сондықтан ол түп нұсқадан тіке қазақ тіліне келген кезде біраз нәрсе реттеледі. Ол солай болу керек. Түсінікті. Мемлекеттік тіл мәселесінің 30 жылда шеше алмауымыздағы басты себеп заңның солқылдағы деп айтсақ дұрыс па? Бірінші заңның солқылдақтығы, екіншіден биліктің саяси ерік-жігерінің жоқтығы. Заңның солқылдағы қайдан шығып тұр? Ол биліктің солқылдағынан шығып тұр. Биліктің мүдделілігі еместігінен шығып тұр. Осы жолғы референдумда да шешіп алуға тиісті шара еді. Орай келіп тұр еді. Мына менің бір әріптесім бар. Орыс тілді жігіт, ақпараттық порталда тілші, соңғы кездері қазақшада жазатын болдым деп жүр. Неге деп сұрасам, бәрібір де қазақша контенттің бәсі жоғары болып бара жатыр дейді. Мұны мен ақырындап сезіне бастадым. Сіз қалай аға? Әлеуметтік желіде көп шарлап бақылап отырасыз. Сіз сезіндіңіз ба? Мен 2017-те бағанағы сіз айтқан алдындағы орыс мектебінде қазақ балаларына жаным ашиды дейтін мақаламда бұны нақты дәлелдеп көрсетіп берген. Орыс тілін, қазақ тілінің үстемдігін енді билік қаламаса да, қаласа да тарих жасайды. Оны билік жасамайды, тарих жасайды. Себебі Қазақстанда қазір бір ғана нәрсе демографиялық ахуал. Қазақ ұлтының саны. Қазақстанда өсім беріп отырған облыс, Түркістан облысы, Алматы облысы, Қызылорда облысы, Маңғыстау облысы. Олардың ешқайсынан орыс тілді халық шықпайды. Ең алдымен қазақ тілді халық шығады. Қаласақ та қаламасақ та біз енді 10 жылдан кейін Қазақстандағы қазақ ұлтының саны 80%-ға шығады. Ол үстемдік. Сондықтан оның тарихи өздігінен жасап береді, ол таңғалатын дүние емес. Түсінікті. Соңғы сауал, балаларын орыс балабақшасына беретін қазақ ата-аналарға қатысты. Тілі тез шығады, тез үйреніп кетеді, өжет болып өседі деген бір стереотип әбден қалыптасып кеткен. Енді өздерінің ақтап алатын аргументтері ғой. Құдай сана берсін дейсің, басқа ештеңе айтпаймын. Құдай сана берсін. Көзінің жан жағын ашып, қарап, мен тек қана айтамын, балаларыңа жаның ашысыншы деп. Енді 15 жылдан кейінгі қазақ қоғамын сендер білмейсіңдер ғой. Сондықтан балаларыңа жандарың ашысыншы. Қазақ мектебінің баласы 3 тілді болып ержетеді. Орыс мектебінің баласы 1 тілді болып ержетеді. Сендерге 1 тілді ұрпақ керек па, 3 тілді ұрпақ керек па? Соны ғана ойлансын. Аятжан аға, арнайы уақыт бөліп сұхбат бергеніңіз үшін көп алғыс айтамыз. Жұмысыңызға табыс тілейміз. Хабар соңында ел жұртқа, ата-аналарға айтар тағы тілегіңіз болса, мархабат. Тіл әрқайсымыздың болашағымыз. Ахмет Жайсақ, тілі жоғалған халықтың, сөз жоғалған халықтың өзі де жоғалады.
сөзді жоғалтпаймыз десек, тілді жоғалтпаймыз десек, әркіміз өзі орнымызда заңды түрде ұстанымдарымызды берік ұстай отырып, қазақ тілінің мүддесін қорғап және қазақ тілінің аясын кеңейте беруіміз керек. Бұл әр қазақтың борышы. Өйткені Қазақстан тәуелсіздігі қазақ тәуелсіздігінен, қазақ тілінің тәуелсіздігінен басталады. Рахмет сізге де, ұлт үшін істеп келе жатқан қызметіңізге тек сәттілік тілеймін. Ардақты ағайын, Дидар ғайып хабарының қонағы болған белгілі ұстаз, қоғам белсендісі, тіл жанашыры Аятжан Ахметжанұлы. Аман сау болыңыздар. Ғибратты бір басыңа үйіп төгіп, ғұмыр дәурен қазына жиғандай оқ. Жақсылықпен өсесің биіктеніп, өмір керуен өтеді Дидар ғайып. Ардақты ағайын, сіздер Жетісу радиосынан Дидар ғайып хабарын тыңдадыңыздар.